Қадірлі қонақтар, танымал суретші, кескіндемеші, Амандос Атанай жары өнер жанушы, лауреат Өзбекмана Есімұлы арналған көрмесінің Қазақтың ғылым мен білімнің қарашаңырағына айналған Қазақ ұлттық аграрлық университетінде көрмесі ашылуда. Қош келдіңіздер, мерекелерге. Бұлай болса, бүгінгі керметті ерекше көрменің ашылуының кіріспе сөзі Қазақ аграрлық университетінің ректоры, Қазақстан Республикасы ұлттық ғылым академиясының вице-президенті, академик, Қазақстан Республикасының көркем сурет академиясының академигі Тілектес Исабаева Есболовна саған берді. Автор
Алғашқы бет тұрған кезде алғашқы келген
студенттермен осы кездесудеген бір традиция бар, сол кейін елде азайып барады дегенмен студенттермен кездесіп тұру керек деп үлкен дейді бірмінен насият ғани сияқты бұла тұрады. Жақсы тәуелсіздік күнінде ұлы футбол деп айтуға болады. Бір өзі бір академия деп айтуға болады. Ақадайып. Ақадайып портретіс. Біз қолдарда алтынның қадірі жоқ. Қасымызда жүрген кейін көп адамның қадірін біле бермейміз. Қасымызда жүрген қадірі. Арасам деле кейін кеткенде, осыдан екі уақыт өткенде, осы ұлылықты білемін, ол белгілі. Осы Қазақстанда суретшілер басқа мемлекеттердің қалматқан іштеңе шығып озып атпаса. Сол, сонау Қастеевтің түбі Шоқаннан басталған. Ол изобразитын дегі ряд бейін художниктердің әрекеті қозғалмай жасалған портреттер, образдар, бұның әрқайсысы үлкен спектакль деп айтып олады, біздің кімен айтқанда. Қарап тұрсам, содан көп нәрсе қатып көресің. Байсыздарды түбеде шықсам, өте шығасың. Соның алдында тұрып, мысалы, Мона Лиза, мен соны енді осыған қарап, соны түсінуге тырыстым, бірақ аяғына шейін түсінген бір қарап тұрдым. Біресе күлетін сияқты, біресе жақын ғой, мудрый, ар жағында көп дүние жатқан сияқты, Леонардо. Міне осындай ұлы художниктердің портреттеріне жиі балалар да келді, жиі қарым-қатынас жасады. Адамның мышление, ішкі дүниесі ашылады. Көп нәрсені оқисың, роман сама салады, спектакль, фильмдер сама салады. Ал мынау осы Аманқұлов жасалған портрет и заговорили деген әлгі не бар еді? Бар мына осымен конгресс шығуға болады. Келесі сөз, Нұрғали Үстіпжанов, халық әнші ісі, композитор, Қазақстан Зейнет Комсомол сыйлығының лауреаты, Қазақстан сыйлығы еңбек сіңірген әртісі, Қазақстанның халық әртісі, Қазақстанның мемлекеттік сыйлығының лауреаты, құрметті ағамыз Нұрғали. Ашық сауал бастасын деп көйлейді. Оба сес
халық жазушысы, драматург, Қазақстан Республикасы көркем сурет академиясының академигі. Енді басқа атақтарын бәрін атай берсек, еліміздің мақтанышы. Ассаламу алейкум, қажымыз құрбандар. Шынымды сіздерді қабылдаған сайын Асекен басқарған, Асекен басқа бұл үлкен көрме, оның мәні де мағынасы да қазақ жұртының, қазақ елінің жалпы десті Қыпшақ даласының ұлы кезекті ұлдары мен қыздарының жалпы ректі, суретпен салынған ректі. Бұл үлкен проектіні ұлдарлар сұнатын сөйлесінің жаманды жекер бірлесі осын ойлаған, осыны жасау, осын ендарға қайтатыр ұлдарды, оламын достың. Қолында қалды, жүрегінде қалды, жаңында қалды бұл үлкен арман. Осы дүние тек қана қазақ жұрты, қазақ елі ғана емес. Мынау түркі әлемі, Лаура Қырмызбекова, бұлар Москвада оқыған, бұлар түркі әлемі, біз үшін үлкен түркі әлемі. Олар жас кездерінен оқыған, жас кездерінен оқыған, бұл олар үшін арман болып қалған. Қазақ мәңгі деп айта береміз ғой, ол үлкен лозунгтар көп, оның терең мағыналары жатқан. Ұлы түркі әлемі бұл өлмейтін, еш уақытта өліп тұра алмайтын ұлы болмыстар. Біз ұлы түркі дүниесі үшін жұмысты бастағанбыз, сол жұмыстарға дамыта береміз. Сол үлкен жұмыстың бірі осы ұлы галерея, осы басталған галерея, қазақтың азаматтары. Мен алғаш рет бұны қазақтың Әл-Фараби университетінде көргім, мықты-мықты суреттер тұрған сол кездерді дейді. Енді бүгін осыны тілектесін университетінде көріп жатырмын. Бұның да үлкен мәні бар. Өйткені біз оқыған кездерде, біз университетінде институт түскен 60-70 жылдары, сол кездерде 60-тың басында этика, эстетика деген сабақтар жүрдім, пәнді бірінші болса. Бұл тек қана Қазақстанда жүрген жүрдім, бұл Совет одағында жүрген. Өйткені Совет одағы өзінің адамдарын мәдениетті қорғаған мықты азаматтар ретінде көргісі келді. Сол үшін орыстың Москвадағы мықты үлкен эстеттер сол туралы кітаптар жазды. Мен ол кісілермен Москвада көп кездескен болатынмын. Өйткені олар шын мәнінде отанын ойлаған, Совет одағының болашағын ойлаған, адамның ішкі жанын ойлаған, оқыған үшін ғой, біздер мықты болсын, біздер мәдениетті болсын. Біз осы ана жердің ішіндегі мәдениет қалыптарын жүру болайық деген ойлардан жасалған. Қазір ол кітаптар жоқ, қазір басқа кітаптар. Жеу кітабы, шу кітабы, мақтану кітабы, өтірік айту кітабы, ар мен ұяттың жоғалған кітаптар басталған заман болады. Сондықтан да бұл мынау үлкен тәжірибе бізге қайтадан есімізге түсіреді. Бұл ұлы далада ұлы мәдениет болғаны ма? Бұл ұлы далада ұлы жылдар болғаны ма? Бұл далада адам өмір сүру керек екен. Және Амандос дұрыс жасаған да орыстардың тұрғаны, Хиллеридің тұрғаны бұл шын мәнінде адамзат баласы үшін жасалатын дүниелер. Бұл бойынша әлі өзің кездесетін әлемнің мықты суретшілерімен бірге бұл әлемдік азаматтық үлкен галереялар жасалу керек. Өйткені біздің ана жерімізде жақсы адамдар көп. Жақсы адамдар сәл көбірек болғаннан кейін ғана мына әлем тұр, жанып кетпей, өліп кетпей. Осы әлем тірі болу үшін өнер адамдары 20-шы ғасырда көп күрескен. Біз Асекенмен бір Павлодарға ұштым бір самолетті. Ол кісі Павлодарда атақты шейх әбізді ойнауға бар жатыр екен. Сонда жолда сөйлестік,
аспанда, жерде болуштан спектаклин көрдім. Үлкен спектаклин. Олшын мәндегі біздің қазақтың ортасындағы ең үлкен актер, ең үлкен азамат, әсет арамыздың қалпына жасап, айтып жатқан өзінің өнері болатын. Бұл өнерлерді біз ұғымыз керек, жастарға жандарында сіңіруіміз керек. Сондықтан да біз жастардың жанында жақынырақ болғанымыз дұрыс болады. Осыны екі университетті жасап жатқандарыңыз бұл үлкен көрегендік, өйткені сіздердің де мақсаттарыңыз, ректорлардың, ғалымдардың мақсаты мықты азаматтар, ақылды азаматтар тәрбиелеу. Мына өнер адамдарының да мақсаты елін, жұртын жоғары көрсету, ұлы азаматтарын көрсету, ұлы қыздарын көрсету, біз қазақ деген халық екенімізді көрсету, соны үйрету, соны ұғындыру, қазақ халқы аман болсын. Жаңа әжекең жақсы айтты, тірі бол аман досты, аман достары болсын. Қазақтың өнерінің үлкені бар, жасы бар, барлығы аман, есен болсын, жақсылықта болыңыздар. Амандос бауырымыздың досы,
бауыры Әділ Шаяхметовке. Мир, и к этому же надо доброту добавить.
если люди были добрые, как мы сегодня пришли в этот день помянуть нашу сестру Лауру. Лаура Сайкеновна, она закончила Томский университет, факультет кибернетики. Я всегда думал, как же так Лаура получилась, закончила кибернетический институт, пошла в художественные, потому что отец Сайкенова был один из врачей поколения, того поколения, старшего поколения. Всю жизнь служил, добрые дела творил, помогал всем нам, родственникам, всем людям. И мать Лауры Сайкеновны была учительница, чуть ли городов здесь в Алматы, учительница была. И они духовно были очень красивыми людьми. Она стремилась к красоте. Вот даже своих детей, Найля, Ролан, Руслан, Лаура, Эленора, это связано с какими-то философскими измышлениями детей созвала. Она действительно была красивая внешне, красивая внутренне, и, видимо, Лаура все-таки генетически наследовала от генетических признаки родителей. Форму сегодня, которую мы передаем молодежи, я вам всем желаю добра, красоты и здоровья. Спасибо. Бауыржан Нұрбекұлы Дәйділда Түрген Жүргенов атындағы Өнер академиясының көркем сурет факультетінің деканы, Қазақстан еңбек сіңірген қайраткері, Қазақстан Республикасы көркем сурет академиясының академиясы. Қолдауға шақырамыз. Құрметті өнер сүйер қауым, барлықтарыңызды мына егеменді елдік мерекемен құттықтаймын. Осы егеменді еліміздің рухын көтеріп жүрген Амандос ағамызға ризашылығымызды білдіріп, мен бірінші мына осы шаңыраққа рахметімді айтқым келеді. Тілектес аға, өнерге қолдау қоққан қоршы болып жүрген, қолдаушы болып жүрген сізге көп алғысымды білдіремін. Егеменді ел боламыз десек, біз үлгі тұтқан Еуропадағы алдыңғы қатарлы елдерді айтатын болсақ, өнердің алдында міне Асанәлі ағаларымыз ренжімес, өйткені бейнелеу өнер алдында тұрады. Ол елмен танысамыз десек, бірінші жаңағы Леонардо айтылады, ол елдің Клод Манесі айтылады, ол елдің ұлы суретшілері айтылады, содан кейін барып басқа өнерлермен танысып жатамыз. Кішке ғана притча ретінде біз мынау жаңағы Парижбен танысып жатқанда бірден мына жерде ұлы суретші екен деген, мына жерде осындай суретшілер жасампаздық жасап кеткен, тарихына мұрасын қалдырып кеткен, осы бойынша елді қалыптастырады деген әңгімелер естіп жатқанда Эдит Пиафтың өлеңі фонында тұрады, басқа өнер тұрып жатады. Сондай құрмет өсеміз десек, осындай үлгі ретінде қолдау көрсетіп жатқан осы аграрлық университетке алғысымды білдіріп келеді. Мына суретшілердің әулетінен, мына көркем сурет өнер академиясының атынан ұлыларын ұлықтап жатқан ұлы шығармамыз деуіміз керек. Біз өзіміз сонау жаңағы 70 жылдары осы жерге жаңағы арман қуып келген кезімізде, өнер қуып келген кезімізде Амандос ағаның өнеріне сонау әлем мойындаған Ренато Кутузов келіп тәнті болып еңбегін мақтағанда төбеміз көкке бір жеткен еді. Осындай жаңағы Қазақстанның елдігін мойындататын ұлы суретшіміз арамызда, міне осы Амандос ағамызға құрмет білдірейік. Амандос аға, мына сіздің еңбектеріңіз, шығармаларыңыз осы жаңағы біздің еліміздің елділігімізді кірпішін қалайтын үлкен еңбектердің бірі. Осы еңбектер ертең жаңағы мынау қайсыларымыз, міне алдыңғы шепте отырған міне қаншама ағаларымыз, міне осындағы басты кейіпкерлердің бірі. Әлі де сіздің жасамаған қаншама еңбектеріңіз бар. Ертең талайларды жаңа көрсетуіңізге кәміл сенеміз. Мынау жаңағы өмірдегі болып жатқан оқиғалар, кірбің еңбектерден жаңағы сүрінбей өтіңіз, қиыншылықтар жаңағы қолдайтын мынау сіздің өнеріңізге тәнті халқыңыз бар.
сіздің жаңағы жеңгеңіз дүниеден өтті, сіздің еңбегіңіз дәріптеді, қазақ өнерін үлкен жаңағы жарнама жасап, әлемдік дәрежеде көрсетіп білді, кәсіби дәрежеде, үлкен дәрежеде. Осында еңбектер атқарылып жатқан. Мына ағалар, Нұрғали аға, сіздер мына қаншама ағаларымыз елдік портреттік кейіпкерлік нақты нелер енді кинода тауып жатыр, фильмде тауып жатыр, бірақ бейнелеу өнерінде көрсетілмеген қаншама тұлғалар бар. Сондықтан біз мына Темірбек Жүргенов өнер академиясында осыны дәріптейміз, осыны насихаттаймыз. Амандос аға, осыншама еңбектеріңіз қазақ елі үшін, қазақ жұрты үшін. Кеше ғана алған құрмет орденіңіз сіздің кеудеңізде нағыз жарқырап тұратын, нақты сіздің бағаңыз. Әлі де талай жоғары бағалар алып жатасыз, әлемді мойындатып жатырсыз қазақ өнеріне. Осы қадамдарыңыз барлығы егеменді елдің іргесін қалайды. Іс шараларыңыз құтты болсын деп айтамын. Алматы облысы Талғар ауданының өздеріңіз білесіз, Бесағаш ауылында осында өнерге жақын азаматтарымыз жақсы білетін шығарсыздар. Талғар ауданының, Алматы облысы Талғар ауданының әкімі Айхан Нұрмырзақызы бүгін ортамызда. Бірге сізге үлкен осындай
отырғаныма өте қуаныштым. Бір жағынан қобалжып та тұрмын. Осында оқитын студенттердің барлығы дерлік бірге осында біз білім мен тәрбие алып жатқанымызға осындай көп тәрбие беріп жүргенімізге біз ол университеттің басшылығы тілектес ағамыздың арқасында деп білемін. Аға, сізге үлкен көптен көп рахмет айтамын. Біз осы университетте оқып жатқан студенттер ауылдан келген студенттер. Сондықтан біз ауылды барып көркейтіп экономикасын ғана көтеріп қоймай мәдениет пен рухани тәрбиенің жаршысы жаңалығының жаршысы болып баруымыз керек. Яғни біз студенттер ауылдың экономикасын көтеріп сол жерде үлкен тұлға болып қалыптасуымыз керек. Осындай көрмені ұйымдастырып жатқан көрме ұйымдастырушылары мен көрменің көрме басшылықтарына үлкен алғысымызды білдіреміз. Алдағы уақытта сізге үлкен сәттілік тілейміз. Көрмеміздің ашылуы соған қазір мына азаматтарымыздың біразы түсінжеде елді бастады сөйлейтін сөздеріміз бар. Соған байланысты қазір келесі сөзді біз Амандос Атибекұлы Аханаев ағамызға өзіңізге берсек, ары қарай мына қазір арнайы рәсіміміз мына тұсаукесерін осы көрмені ашуымыз керек. Өзіңізге сөз. Ардақты ғалым, дорогие товарищи, друзья. Слышно или... Слышно, да? Я хочу, во-первых, вас всех поблагодарить, всех присутствующих. Вот и тех, которые извинились, звонили, не смогли подойти сегодня. Вот, я хочу поблагодарить сегодня прежде всего специалистов из ЦКБ, из БСМП, это доктора, это врачи, это медсестры, это люди, которые в течение 6 лет оказывали нам всемерную помощь. Это было очень важно. Потому что без этой помощи одному справиться было крайне тяжело. Вот портрет вот Асанали Ага с семьей, с младшим Асанали, был начат еще в 2009 году. И он вот так вот тянулся, я писал вот эти портреты в течение вот этих вот 7 лет, считайте, 7 и 8 лет. Потому что это вообще ситуация крайне, крайне тяжелая. Вот, но ты получаешь опыт. Вот этот опыт, это очень важно. Не только опыт как художник ты получаешь, но получаешь опыт еще и когда сознательно изучаешь все медицинские правила ухода за человеком и так далее. Мы держали 6 человек, и 7 человек это был пассажист. Вот здесь сидит вот профессор Джоу, я хочу Джоу пропускной поднимется. Это китайская иглотерапия, это медицинские препараты. Вот. Я советую вам всем познакомиться, да? Его клиника вот здесь вот, находится на Абая-Масанчи, в большой железнодорожной больнице. Он делает чудеса. Это мой большой друг, которому я обязан. Я благодарю прежде всего всех, начиная в 2013 году я попал в такие клещи, уже долг составлял 72 тысячи долларов. Государственная премия ушла, я продал машину, продал мастерскую и так далее. И в это время мне подсказали, я написал письмо президенту о том, что вот лауреат многих премий Лауреса Кеннеди, да, заслуженный деятель, президент дал поручение министру культуры Мухтару Мухаммедову. И тогда у меня закупили 25 картин, я опять выбрался. То есть это было как плавание браса. Ну ты глубину, что ты как бы всплываешь и так далее.
Вот здесь очень хорошо сказал дядя Лавр Закиров, Жакер Гарсон Уразалин. Он сказал замечательно. Лавр очень интересный человек по своей сути. Она редкий человек. То есть представьте себе, что она уже закончила прекрасный Томский институт. Уже оказалось, у нее в Академии наук была работа, она все оставляет, и вот здесь сидит Лиза Малиновская, не даст мне соврать, они с Лизой едут в Репинский художественный институт. Заканчивает Репинский художественный институт, потом заканчивает аспирантуру, и это, казалось бы, совершенно противоположно. Это, с одной стороны, кибернетика, физика, химия и так далее, а с другой стороны, искусство, психология и так далее, история и так далее. Прежде всего, ее отличало главное качество. Так, она очень глубоко, очень серьезно внедрялась в историю и вообще изобразительного искусства казахов. То есть ее традиция, ее работа. Мы сейчас готовим большой материал и собираемся, ну, я думаю, как только я смогу, собраться вот силами в ближайшие годы, ну, я буду издавать книгу про все ее материалы, то, что издано, что не издано, вообще, о чем она думала, какие у нее были мечты. У нее может картошку подгореть на сковородке, это ее не волновало. А вот то, что там нужно было какой-то отыскать материал, многим материалом Алжас Мударович удивлялся. Он говорил, как так, откуда? Это искусствовед, вдруг занимается такими вопросами, глубинными вопросами. Это мировоззрение дегрианства, прежде всего. Она отыскивала почти везде, даже вплоть до русских икон. Она находила там большое влияние вот, древней кочевнической цивилизации. Это было очень важно. Поэтому, мало того, она 52 года вдруг загорела заниматься живописью. Я, ну, как опытный специалист, литературолог, просто решил, чем бы дитя не баловалось, то бы не плакало. Я говорю, ну, пиши картины. Она написала ряд, не так много, но ряд картин, которым удивлялись наши крупные специалисты в живописи. 52 года человек не начинает заниматься живописью. Это как бы анонс. Поэтому, с другой стороны, это вы все прекрасно знаете, вот ее портреты, вот, она редкой красоты женщины. Это все знают. Поэтому, вот это 22 года прожитых вместе, я считаю, одним из самых счастливых своих лет, это было очень важно, она очень много помогала мне в творчестве. И вот, вот эта выставка, которую сегодня вы видите, генератором этой идеи является она. Она сказала, что нету казахского портрета, такого цельного. У нас Абай два подхода портрета. Чоханова Лиханова три с Достоевским. Вот Аблайхана портрета нету, Абдулхаида нету. То есть у нас как бы вот этот промежуток, он как бы отсутствует. Вообще какие казахи? Вот вы сейчас сами наблюдаете, какие лица, какие красивые люди. И потом, насколько такая большая градация лиц, начиная оттуда и завершая европоидностью, монголоидностью и так далее, и так далее. Вот это, а вот это была ее идея создания этих портретов и создания, конечно же, портретов сегодня выдающихся граждан Казахстана, тех людей, которые сегодня всей душой болеют за родину, болеют за свою страну, болеют за свою независимость. Вот мы с Райханом Рушайной познакомились, например, на почве ее проекта, проекта Лавр Закенда, сохранение сакских курганов по Алматинской области. И мы объездили здесь 100 тысяч километров вдоль и поперек и нашли сотни курганов, которые еще более или менее сохранились с древних времен по сегодняшнему. Поэтому я, с одной стороны, благодарю судьбу, что мне
она дала возможность с таким исключительным человеком жить и вместе создавать вот этот проект. С другой стороны, конечно, я сегодня хочу поблагодарить всех людей, которые принимали самое живое участие в ее реабилитации. Да, нам не удалось, мы не смогли до конца довести это. Потому что лучшие врачи сказали, что лежачий человек, это начинает отказывать внутренние органы. Один за другим. Отказывает кишечник, потом почки там, и так далее. Вот. Но сегодня, чтобы вас уже, вы, наверное, устали, чтобы вас не задерживать, я хочу поблагодарить сегодня двух самых, я считаю, крупнейших и древнейших ректоров университетов на Казахстан. Это Галыбкайыр Мутанов, это Тлекбек Исабаевич Есполов. Вот, я считаю, они очень точно восприняли Рухани Жаңғыру программу президента очень точно, то есть глубже, чем большинство. Это не программа двухдневка, которую сегодня начал, завтра завершил, отчитался, там птички поставили. Вот они пошли по другому пути. Здесь огромные коллективы, это ребята, которые приехали из наших замечательных, я считаю, золотых аулов. Вот, и они принесли эту живопись сюда. Потому что не каждый из них сможет пойти в музей, как Асан Алиабаев очень хорошо сказал, в театр не пойдет. Но они здесь видят вот среди, вот в этой среде и преподавательский состав, и студенческий состав. Потому что Рухани Жаңғыру это в одночасье не делается. Это программа, которую необходимо делать прежде всего вот с молодых наших, вот, наших детей и внуков. Чтобы они начали воспринимать вот это живьем, чтобы они вот здесь понюхали краски, увидели, чем это написано, как это сделано, и чьи это портреты и так далее. Это, я считаю, очень большое, серьезное дело. Теперь я об этом буду говорить на выставке с президентом. Президент будет в апреле, мы уже договорились с министром культуры, в апреле президент будет открывать вот эту выставку и выставку моих детей и внуков уже в Астане. Потом мы сейчас уже ведем переговоры с китайцами, они хотят эту совместную выставку сделать китайских и казахских художников в Пекине, чтобы китайцы выставили с нами вместе в нашей столице Астане, а мы в Пекине. Поэтому я, с вашего позволения, да, Кадыкер, с вашего позволения хочу всех вас поблагодарить и от себя, от имени моей семьи, от имени самой Лауры Сакеновны. Потому что то, что вы вот так вот собрались, ее памяти, это, я думаю, она чувствует, ее душа чувствует, знает об этом положении. Поэтому, если кому-то я не сказал прямо вот свою благодарность, он кишет поясню. Аблай Вождалинуске, мандабрахме. Вот. Всем желаю здоровья, всем моим друзьям, близким, родным, дарных терме, мунда дырахмет. Тилекбек Исабаевич, вам особенно. Казыр, мына ерекше рәсімге көшеміз, оның алдында сіздерге айтайын деген, мына Астанада Олжас Омарұлы Сүлейменов ағамыз барлықтарыңызға сәлем айтып отыр. Бүгін мына арнайы шарамен келе алмай, сол бойы әбеке Амандас ағамызға Олжекең звондап жатыр, сәлем айтып отыр. Біздің университетте Олжас Омарұлы Сүлейменов атындағы гуманитарлық білім беру тәрбие институты жұмыс жасайды. Осы рухани жаңғыру үлкен бағдарламасы жолында қазір үлкен институтымыз бар. Қазір енді арнайы мына рәсімге көшті. Біз Асанәлі ағамызды, Нұрғали ағамызды сіздерді ортаға шақырайық. Екеуімізді енді басқа осы үлкен азаматтарымыздың барлығы осы екі ағамызға жол береді. Дұрыс па? Дұрыс па? Жасай берсін, қазақ елі мәңгілік болсын. Нарқыға қатамыздар.
емес.